Өзге елдің әскері Қазақстанға қаншалықты қауіпті? Бұл сауал елде орналған бұзақылық кезінде халықты онан сайын үрейлендіре түсті. Тіпті арандатушылардың сөзіне ерген жұрт ұжымды қауіпсіздік шарт ұйымының әскері елге кірмесін деп ұрандатты. Ал бүгінде Шымкент тұрғындары бұл мәселе тұрғысында қандай пікірде? Енді ол жағының бәрін бізге қарағанда елбасы жақсы біледі ғой. Значит, дұрыс. Президенттің несіне қосыламыз, соған қолдау көрсетеміз. Ну, вообще-то это хорошо. Жалпы бұны екі жағынан қарастыруға болады. Бір жағынан қауіпсіздік үшін бұл жақсы, бірақ сәл қорқыныш бар. Біздің еліміздің әлсіздігін көрсететін сияқты, біріншіден. Екіншіден, біз өзіміздің елімізді, қазақ халқы, қазақтар өзіміз қорғауымыз керек қой. Енді мынау терроризмді ұйымдастырған мынау билік басындағы біраз баяғы билеушілердің кесірінен болды деп атыр ғой. Ал енді ол жағынан қауіп болғанымен бәрібір де біздің әскери күшіміз соны неужели бір ары кетсе 10 мың адам шығар, соны басуға күшіміз болмайтын бет болатын еді деп ойлаймын. Бұл әсіресе халықтың да кішкене ашуында тигізді, наразылығын шығарды. Басқа ел неге біздің еліміздің несін қорғау керек? Как они появились сразу же город. Әскерлер келеді деген кезде бірден тыныштық орнады. Мен өзім акиматқа жақын тұрамын. Алғашында сағат сайын атыс, жарылыс, қирату болып жатқан еді. Президент Қасым Жомарт Тоқаев шетелден көмекке әскер келетінін айтқан мезетте бірден тыйылды. Меніңше бұл жақсы шешім болды. Ауғанстан және жергілікті соғыстар ардагерлері одағының төрағасы мемлекет басшысының бұл шешімін дұрыс деп санайды. Себебі бұзақылық жасағандардың ішінде тек Қазақстан азаматы емес, шетелдіктер де болды. Дегенмен халықтың алаңдауына ешбір себеп жоқ дейді төраға. Қауіпсіздік тек қана Қазақстандық емес, мына қасымыздағы елдерге де қауіпті болды ғой. Бұлар Қазақстанда орналасып, ертеңгі күні олардың зияндарды мынау Қырғызстанға да тиетін еді, Таджикстан, Өзбекстанға тиетін еді, қасымыздағы Ресейге де оның қауіпсіздік қауіп тиетін еді. Сондықтан олар тек қана біз үшін емес, өздері үшін де келді біз жерге. Қасым Жомарт Тоқаев 13 қаңтардан бастап ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымының әскері елден біртіндеп шығарыла бастайтынын хабарлады. Контингентті шығару процесі 10 күннен аспайды деді президент. Яғни елдегі жағдай тұрақталды. Қазақстанның бірнеше өңірінде төтенше жағдай режимі де алынды. Олар өздерінің қойған мақсаттарына жеткізді. Біздің көмек бізге көрсетті осы шетелден келген қарулы күштері. Енді қазір өзіміздің жағдайымыз жетеді, өзіміздің күшіміз де жетеді. Біздің де әскерде күшті жерге ұруға болмайды. Біздің әскерімізге Құдайға шүкір шамасы бәріне келеді. Сондықтан біз өзіміз әскерімізге сенеміз. Айта кетейік, ел президенті 5 қаңтарда елде жағдай ушыққан тұста құрамына Қазақстан кіретін ұйымнан көмек сұраған еді. Кеңестің шешімімен Қазақстанға ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымының 2030 адамы мен 250 техникасы келді.